Балалар, бүгінгі күніміз ерекше болмақ. Себебі біз сендермен бірге керемет ойын ойнаймыз. Ойнаймыз ба, балалар? Иә. Ал онда балалар, суретте не көріп тұрсыңдар? Балалар не істеп тұр? Ойнап тұр. Қандай ойындар ойнап тұр? Ұлттық ойындар. Қандай аттарын айтайықшы кәні? Алтыбақан. Алтыбақан, қыз қуу. Мынау қандай ойын? Ханталапай ойыны, дұрыс айтасыңдар. Осы ханталапай ойын ойнағыларың келе ма? Иә. Ал осы ханталапай ойнау үшін біз ауылға, атамызға барамыз. Атамыз бен әжеміздің ауылына қонаққа барамыз. Барасыңдар ма? Иә. Әжесі, қымызыңыздан құйыңыз. Балдар шөлдеп қалды. Болды, болды мұны. Шөліңізді басатын әдемі қымыздан құйып берейін сіздерге. Міне, ас бол. Қош келдіңдер, балалар. Уағалейкум айналайын, балалар. Келе қойыңдар. Қош келдіңдер. Қымызды жайып, мен сендерге батамды беріп жіберейін, иә? Кәні, ел жұртымыз аман болсын, тыныш бейбіт заман болсын, жақсылыққа бастайтын мейірімді адам болсын. Әкені тыңдар бір айтқанда ақылды ұл балаң болсын. Ана сөзін жай қалдырмас биязы қыз балаң болсын. Сөзге шешен данаң болсын. Әрбір істі бастағын бастар сәтте қадам болсын. Аумин. Ал әжесі, қымызыңнан құя қой, балдар алыс жолдан келіп, қарындары шөлдеп кепті. Ал балалар, қымыздарыңды ішіп болсаңдар, енді мен сендерге асық жинап қойған бір дорба асық жинап. Бұл асықты білесіңдер ма сендер? Қандай ойындарды білесіңдер, балалар? Қанталапай, асық ату. Жарайсыңдар, балалар. Сендер өте ақылды балалар екенсіңдер, иә? Балалар, онда біз қанталапай ойын ойнаймыз ба? Иә. Жарайды онда. Жүріңдер. Әжесі, біз мен балдармен қанталапай ойынын ойнап келейік, иә, балалар, иә? Кәне тұра қойыңдар, балалар. Қаны балалар, мен балдарыма асық салатын дорба тігіп дайындап алып келдім. Ой, Қаны балаларым. Балалар, қазір мына қоржынның ішінде боялған қызыл асығымыз бар, иә? Бұны не деп айтамыз? Хан асығы деп айтамыз, иә, балалар, иә? Осы хан асығын қазір осы жерге шашқан кезде кім алса, ойынды сол бала бастайды, балалар. Мейлінше көп асық жинап, кәні айтамыз, талапай ау, талапай. Хан асығы кімге келді? Саған келді ме? Қане, мына жерге асықтарды тіземіз. Қане, бірінші тіземізді сәл түсіріп, асықты шиырып, көздеп атамыз, е? Ой, ана аталарың мерген екен, е? Жарайсыңдар, балалар. Сендер өте мерген балдар екенсіңдер. Кәне, қоржынымыздағы асықтарымызды санаймыз да, балдар? Иә. Сенде қанша асық бар екен? Менде бесеу. Алтауы ма екен? Сенде қанша асық бар? Менде Төртеу. Сенде қанша асық? Үшеу. Қызықты ма екен ойынымыз? Иә. Әрі мергендікті біледі, мергендікпен көздеп асықты атады екенсіңдер. Әрі асықты не істейміз? Санаймыз, санау үйренеді екенбіз, балалар. Жарайсыңдар, балалар. Сендерге көп-көп рахмет. Ауылға келгендеріңе қуанып отырмын, балалар.